Бүгін біз видео түсіреміз. Досым екеуміз. Иә? Иә, иә. Біздің жарты жерін бастап кеттік уже, иә? Мен қарным ашып жатыр. Мен де сол екі қарным ашты ғой бір күні. Менде қанша тас тас? Менде бір тас, өкінішке орай. Яғни көзім ашылды деген сөз. Менде біреу ақ Алда алда көзім ғана. ашылды деген сөз. Ой. Боқтай бермеші, Мито. Митобай, Мирас. Оу. Мирасбай. Е, айта берме өтірік сөзіңді. Маған ешкім тигізе алмайды, маған ешкім тигізе алмайды. Сен угольді қайдан тауып жүрсің, Мито? Маған көрініп отыр ғой сол уголь пугіль. Уголь деген тауда деген тола ғой, тауда уголь деген. Білемін. Уголь, куголь дегендер. Ей, не деп тұрсың сен маған? Ешкімге ташонға айтып жатырмын. Қарным деген, ау, бірден тойды ғой менің қарным. Е, Бес, менде не, төртеу е, не кетті. жоқ десейші. Е, маған да зат берші. Ә, менде жоқ қой, сиырды өлтір да соны пісірсей пешке. Бірден тояды қарным. Пісірмеймін пешке. Бірден тояды. Пісір, Өлейін деп пісіріп жейсің. қалдым вообще. Өлейін деп па? Ой, өлмеген, Бірақ. өлмегенің жақсы болды. Өлмегенің. Өлсең, ойбай, қиындап кетеді. Е, бұл хардкор ғой, хардкор. Е, маған Е, не бар? хардкорда ойнайық та, хардкорда. Өлсең, ойнай алмайсың. Өлсең. Ойнай ала алмайсың? Я хардкор бір, бір-ақ жаның қалады. Бір-ақ жан. Алмаңды жесең. Өлсең, бір-ақ жаның Жоқ, болады. жоқ, жоқ, осыны ойнай беремін де. Ой, кәдімгі выживание ма? Хардкор, ютубер хардкор ойнайды ғой, білесің бе? Маған пух. Өйткені мен бірінші рет ютубермін. Ай, сен несі? Майнкрафтты қанша 10 рет па, 20 рет па ойнағансың, мен 1000 рет ойнағанмын, сен бірінші рет видеоға түсіп тұрсың, ей. Иә? Ой, иә. Сен верстак қойып кете бердің мына жерге. Ой. Кетпейді. Е, басым көзім өліп деп қалдым. Ондай жерден өлмейсің ғой сен. Ей, құла. Артыңнан сәл жіберіп қойған жоқсың ба, братан? А! Суға түстің. Суға шомылып келдім. Суға шомыласың да. Ой, бір жерде скелет. А, скелеттің көтіне. Шахтада. Мына шахтада сен уголь алған шахтада. Скелет деген оқ келе жатыр. А. Мына жерге келіп тас алайыншы. Қарнымыз деген ашып кетті ғой, иә? Мына жерде жануар деген жоқ, иә, вообще? Иә, Мито? Жануар деген жоқ. Мен болсам, әшейіннен әшейін кетіп баратырмын. Ә, мен қасыма келмеші. Айбай! Тұзақ құрып қойғансың ба сен? А? Тұзақ құрып қой. Кім ұрды мені? Мен емес. Біреу атты маған. Біреу маған бір бәле атты. Мә, менде ше киркамен. Бабай ұрды ма мені? Бабай? Я, мен де ұрып еді ғой, бабай. Бабайка ма? Бабайка. Иә. Там бабайка. Бабайкам, басын О, айырам, уголь. басын айырам десе. Ой! Әлем кетті, бро. Мына жердегі угольді алғым келеді. Е, Мына жерде толған Менде уголь. екі, менде 8 факел бар, че там? 8? Я. О, мен мынадан толған уголь алам да, толтырып тұрып факел істеп алам. Ой, төбеде тұр екен. А, Чуть-чуть өлуге сәл-ақ қалдың ғой сен, е? чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Ал бұл жерге бару қауіпті. Ә, мына жерге ше, біз ше, ә, Жазатын ше. Бұл жерге, бұл жер қауіпті деп жазып қоя салсай. Жазатын ба? Иә, иә, иә. Ой. Ал мен сенің қасыңнан ала берейін. Қабыл ала берейін. Қағып. Қабыл ала берейін. Қағып па, қағып па, не дедің өзі? Тозып дедім ғой, тозып, тозып. Тозасың ба? Тасты тозасың ба? Тозаң. Тозам, тозам. Де, Татам. Татам, татам. тартам. Тартасың ба? Иә, тартам, тартам. Е, менде қанша уголь екен айтайын ба? Сенде Оны игрок бар ғой ше. 16 Көптен уголь. игрок ше. А, бір соны бар. А, а. Менде 20 уголь бар зато. Кесиш, кесиш, кесиш. Ей, тас алып алайықшы мына жерде. Менде 27 тас бар, тотам. Сен менікін алып алғансың ғой. Мен жерге түсем. Е, кеттік үйге барайық. А, мен жерге түстім ғой, түсіп бара жатырмын ғой. Опа! Пах сыртынан бұрмай. Е, кет. А. Төбеге шығайық. Ары. Иә. Кеттік ауылға жүгірейік. Ей! Ау, қорашау. Қарным ашып жатыр. Не менде? Екі ақ жаным қалды. Менде екі жаным тұрған не? Мына жерде бір өмір бар екен ше. Ай! Мен бір ақ жаным қалды. Менің екі жаным қалды. А, біреу емес. Мен қарсы, қарсы. Өлген. Бұл выживанияда өлетін сияқты. Е, кеси. Мына жерге мен факел, такелерден қойып қойдым. Мен қарным ашып тұр. Мен жаным біреу ақ. Менде де зат жоқ қой. Мен екі жаным қалғанда біреу ұрды, мен бір ақ жаным қалды. Біте білмейді екен. Е, зато менде мына бар. Еще мен алмаз аламын. Ой, бұл Aa, мынандай мен ше зомби, зомbilер емес. Читерлер инсан. Ой, ой. Бұл выживанияда қиын болып кетіпті ғой бұл выживание, иә? Бұл выживанияда өлейін деп тұрмыз ғой. Мені ұрмашы, мен жаным толмай жатыр. Менде. Ойбай. Сен Сен адам деп. Ей, сен емес, ана ағашта адам деп мынаны, мынаны. Е, сен қарның ашты. Бәле. Е, мені ұрмашы. Мен де қарным ашты. Не дейсің? Мен дема ұйықтап алайыншы. Е, сындырма. Е, сындырмашы. Менің ағашым. Та бас! Менің ағашым. Е, тоқтаса верстактан бір бәле жасайықшы. А так менде мынандай бар, қарасай. Менде де Е, сондай бар. екеуміз бірдей болыппыз ғой, ә? Қылыштарымыз, мен ұрма. Бірақ менде де. Қай қылышың тығып қой. Қылышың. Ей, инвентарыңа. Арқаңда тұр. Өле, арқаңда тұр ғой, арқаңда. Мен бе? Иә, қылышың. Арқаңды көрсетші. Сен ше, саған ше соған қойшы арқаң. Е, мен қолымда қылыш тұрма әлі. Мен Менде қарасай. Мына кел. Я, мынаған қарасайшы. Сиқыр. Сиқыр. Я, мен ұрып жатырмын. Қалай өлтіремін мен уже? Қалай өлтіремін мен? Е, сен өлесің кейбір. Сен қарның ашқаны бітсе бар ғой, өлесің. Менде екінші қылыш. Чё за, менде екі қылыш болып кетті ғой. Менде де Қарасай. екі қылыш. Я, Менде де. қара, жетелді ұрғанда мынаның жаны кетті. Жетелді Е, ұрған. менде де. Менде де. Менде де екі. Е, мен қолымда қылыш тұр ма? Қылыш. Менде де екі қылыш жатыр. Иу. Ей, сандығымда, бұл менің сандығым. Сен өзіңе Біреу, сандық біреу, жасап біреу. алсай. Біреуін бір. Біреуін бір біреу. Қазір береміз. Біреуін алайын. Ішінде заттарын алып алайыншы. Ау. Ойбай, қазір қоям. Міне қойдым. Міне қойдым. Адамның сундук. А? Әне тұр. Оған мен тасымды саламын. Үй жерімді саламын. Вот. Вот, менде босаған жерлер көп десек. Менің қолымда қылыш тұр ма? Көрші. Иә. Е, мынаны қара. Менің тек Е, мынаны қара, менде қылыш жоқ та мына жерде. Бірақ қолымда қылыш тұр. Қалай сонда? Мен Сиқыр ма мынау? Мен заттарымды алып Мынау сиқыр ма? Қалай сонда мынау сиқыр ма? Маған қара. Сенің бір сөздаған затың көт, сол көт, я и сол көт шықты. Баяғыда маған Е, мен қылышым қолымда жоқ, неге? Мә, мен қарным ашып отыр. Ой, менікі әлі екі болып тұр ғой, екі ақ қар. Е, алмашы, кожаны қойып қойшы. Қойып қойшы кожаны. Мен өзім әдем дегенде сиырды тауып Ойбай, алғам. сиырдан ала аласың ғой. А, сиыр бұл жерде аз. Бұл деген қиын выживание. Мә, енді қиындап кетті ғой, көт боқ болып кетті ғой. Е, боқ. Давай. 12 минут. Сен ше, сенің ше, сенің нағашы апаң бар ғой осы үйде Иә. ше, соны сен соның телефонын ал да, мен көкенің телефонын аламын. Кәдімгі Майнкрафт бар, тартып алғанбыз Еркөш екеуміз. Қандай Кәдімгі қандай ше? Версия? Иә. Әкесі екен. Е, анауың шығып кетті. Видеомыз бітті. Болды, давай.